Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Бүгін қашықтықтан оқыту барысында пән мұғалімдерімізге көмегін тигізіп отырған сандық білім беру ресурстарына тоқталғым келіп отыр. Сандық білім беру ресурстары пән бойынша оқу бағдарламасына сәйкес нақты оқу тақырыбына арналған дидактикалық материалдар болып табылады. Олар оқу пәнінің белгілі бір тақырыбы бойынша мультимедиалық түсіндіруді, интерактивтік тапсырмаларды және тесттік сұрақтарды қамтиды. Біздің пән мұғалімдеріміз қазіргі уақытта өрлеу, біліктілік арттыру ұлттық орталығының тренерлерімен мектеп мұғалімдері бірлесе құрастырған сандық білім беру ресурстарын пайдалануда. Осы тұста өрлеу ұжымына үлкен алғыс білдіре отырып, сөз кезегін оқу үдерісінің жүру барысына жауапты директордың ғылыми әдістемелік жөніндегі орынбасары Сәрсенбаева Жанат Пернеханқызына сөз ұсынамын. Сандық білім беру ресурсы құрылымын мұғалім оқыту үдерісі кезінде қолдана алады. Жаңа материалды түсіндірген кезде, материалды бекіту және меңгеру деңгейін бағалау кезінде, өз бетімен оқыту, орындау және өзін-өзі бағалау кезінде қолданады. Сандық білім беру ресурстары ұғымымен сандық ресурс және білім беру ресурсы ұғымы да тығыз байланысты. Қазіргі таңда қашықтан білім беру кезеңінде мектебіміздің педагогтары осы сандық білім беру ресурсын кеңінен қолдануда. Себебі балаға тапсырма беруде, жаңа материалды түсіндіру кезінде осы сандық білім беру ресурсының тиімділігі байқалды. Сол себептен осы ресурсты іс тәжірибесімен бөлісіп отырған, осы педагогтарға соның әдістемесін ұсынып отырған өрлеу біліктілік орталығына алғысымыз шексіз. Қазіргі таңда осы қашықтан оқыту кезінде педагогтарымыз осы сандық білім беру ресурсын қалай жүзеге асырып жатқанын, қалай қолданып жатқандығын осы өздерінің іс тәжірибесіне пікірін біле кетсеңіздер. Қазіргі таңда қашықтықтан білім беру кезеңінде бізге мұғалімдерге көмек ретінде әртүрлі порталдарды ұсынуда. Соның ішінде мен өзім көбіне пайдаланатын өрлеу біліктілік орталығының тренерлері мен мұғалімдері ұйымдастырылған видео сабақтарды ұсынар едім. Бұл видео сабақтарда қосымша мәліметтер өте жақсы берілген, тапсырма анық берілген, балаларға анық, толық өз деңгейінде жеткізіледі. Сандық білім беру кезеңіндегі бұндай материалдарды пайдалану балаларға өте тиімді. Себебі балалар қайта көре алады, ойларына түсінбеген жерін қайталап көріп, оны анық, нақты, дәл сақтай алады, немесе қайта жұмыс жасай алады. Бұл кез келген уақытта пайдалануына өте тиімді. Сондықтан да мен осы өрлеу біліктілік орталығының басшыларына және тренерлер мен мұғалімдеріне көп алғысымды айтқым келеді. Бізге мұғалімдерге өте тиімді сабақтар ұйымдастырып бергеніне көп алғыс. Себебі бізге қазіргі таңда сапалы сабақтар өте қажет. Мұндағы сабақтар өте сапалы әрі анық, балаларға түсінікті.